солтүстік қазақстан тұрғындары аз өңірлердің қатарында сондай ақ 5 бесінші тұрғыны зейнеткер өңірді бұл тоқыраудан алып шығатын бір жол ішкі көші қон халқы тығыз орналасқан өңір тұрғындарын солтүстікке көшіру бұйылда бұл, бұл үрдіс жалғасады яғни осы жылы үш мыңға жуық адам оның ішінде екі жүз жеті қандас өңірге қоныс бұл мақсатта республикалық бюджеттен үш үш миллиард теңге қаражат бөлінді 2016- жылдан бастап облысқа еңбек күші артық өңірлерден он төрт мыңнан астам адам көшіп келген Терскеге қон аударушыларды материалдық жағынан қолдауға республикалық бюджеттен 11 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген өткен бір жылдың ішінде өңірге еліміздің 9 өңірінен 711 отпасы отбасы және шетелден 200-ден астам қандасымыз көшіп келген қон аударған азаматтарға материалдық көмек көрсету мақсатында бұлтыр мың миллиард теңге қаржы бөлінген және бағдарлама аясында оларға жалпы сомасы бес 186 миллион теңге субсидия берілген алайда қоныстанушылардың кейбірі жаңа мекенге үйренсі алмады салдарынан 2016 2023- жылдар аралығында мыңнан астам адам кері қайтты ал бұйыл өңір 2909 адамды қабылдауға әзір бүгінгі күні осы 2023 жылға жоспар бойынша квотаны 100 пайызға орындадық 2023 жылы 2460 адам айтады қазақстан ішінде қонсаударылды и екі жүз алпыс адам қандас дейді басқа мемлекеттерден қоныс аударып келді сол кісілерге бір миллиардтан 200 миллион астам қаражат бөлінді соның ішінде қазір екі мың жиырма еңбек мобильдік сертификат деген ә, экономикалық экономикалық мобильдік сертификат беріледі азаматтарды солтүстікке көшіру ісі биыл да жалғасады ол қуатты өңірлер елді дамытудың драйвері ұлттық жобасы аясында жүзеге асады бұл бағдарлама аясында көшуге материалдық көмек беру тұрғын үйді жалдауға ақы төлеу техникалық және кәсіптік білім алу үшін оқытуға жіберу жұмысқа орналасуға және кәсіпкерлікті дамытуға жәрдемдесу сынды көмек түрлері қарастырылған яғни көшуге материалдық көмек бір рет отбасының әрбір мүшесіне бір мезгілде жет айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде беріледі сонымен қатар тұрғын үйді жалдау және коммуналдық қызметтерді төлеу бойынша шығындарды өтеуге қаржылай көмек ай сайын отбасы құрамына байланысты он екі ай бойы он бес отыз айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төленеді үш жүз 645 бір миллион қаражат бөлінді ол қаражат осы қоныс аударған кісілерге үй сатып алуға квартира сатып алуға беріледі заң бойынша төрт миллион екі теңге ол айтады құрамына елу пайыз үйдің құнына мемлекет субсидия ретінде төлейді осы жылы екі мың жылы квота бойынша біз күтіп отырмыз мың екі Азаматтарды и екі жеті қандас келеді деп жоспардамыз қазіргі таңда еңбек мобильдігі орталығы жанынан қандастарға және басқа өңірлерден қоныс аударушыларға ақпараттық қолдау көрсету мақсатында арнайы орталық та ашылған толғанай бейсенбаева әділ нұржанов жаңалықтар қызметі